ұрсып отыр. Енді бұл айналып келгенде Алла Тағала ілімді беруші ғой. Құлықты жаратушы Алла. Иә. Осылай егер де дейді, Алла адастырса, оны жолға салушы жоқ, тура жолға салушы. Енді қараңыз қазір, мынау бүкіл мен сайт дегенді түсінемін, мен сайттарды қарап отырмын ғой. Орыстардың, олар зерттеп отыр ғой. Олар кәдімгі білімді, орыс болсын, мына Европа халықтары, бәрі біреулері, көбісі енді қарап отырсаң, мына масхабтан шамалда болса дұрыс болар кеттен. Қанша деген бар ғой. Олар бізбен шамалас келді. Шамалас, яғни оны күні ауызы не қылады деп біреулері. Біз солай есептеп келдік, оны күні ауысады деп келді. Демек олар соғаны. Сосын біреулері енді көбісі 11 деп тұр, 11 ауысады деп. Енді оның, бұның несі мына Құранның ашылмағандығы, Құран қазір қазаққа ғана ашылып тұрғандығы, Алла осылай дәлелдеп отыр. Бірақ бұны түсініп отқан мына ғалымдар жоқ бізде. Бұны енді ғалымдықты, бұл аспанды зерттеу деген үлкен бұл ғалымдық қой. Ал енді қазіргі біз ғалымдық ғалымдарымыз ол құдайдан қашық. Яғни айтқанда оның мына дәрежесі, өрісі, мына ақпараттары келмейді де. Алла сосын оларды адастырған ол кім дейді? Олар солай кәдімгі неге сенеді? Құрал жабдыққа сенеді. Енді құрал жабдықтарын деген қарап отырсаң, солардың ең құрал жабдықтардың ең жоғарғы дәрежесі ол мына медицина. Есіңізде болсын, адам ағзасын. Адам ағзасын ол тексеру ол үлкен бір дәреже ғой. Бар айналып келгенде адамға кеп тіреледі сол адам ағзасын, адамның денсаулығы деп. Сол енді адамның ағзасын тексеретін құрал жабдықтардың өзі қашан жаңысқан. Оны біз аңғарып отқан жоқпыз. Қолдан ауру жасап отыр да. Анаған сенім. Мен оны айтып жүрмін ғой, өзіміздің жаңа құдағымыз сол медицинада сабақ беріп оқытушы сол кісінің өзін ана шәкірттер 20 ауру тауып беріп, ақырында өзі кейіннен айтты ғой, біз қолдан ауыртып отыр екенбіз ғой біз деп. Халықты біз ауыртып отырмыз деп. Енді сонда енді мына хирургия басқа нелі, мына ота жағы ол жақсы ғой, дамыды ол. Бірақ ана адамның тек мына тәннің неден ауыратынын, ол қалай ауыратынын, оны сен аппарат шыққанда анықтай алмайды. Міне, ал енді бұны анықтайтын Құдайдың өзі, соны түсіндіретін, беретін, бұрынғы ол енді рухани сол кезде мына сопылықты меңгерген сондай дәрежелі тақуалар еді да, ол енді соны дінді алды, әбілсенді аздырды-аздырды да, ең оңайлат жіберді да. Ол деген дін деген оқыңай, дін дегенді кәдімгі білімнен біліп аласың деді да, сөйтті ол дін деген анау шіркеуде тұр, дін деген. Дін деген тек мынау исламда мешітте намаз оқуда тұр деп соны келіп қойды. Бұрынғы уақытта дін ондай болған жоқ қой. Бұқанда енді бұрынғы уақытта сол мынау мешіт емес, кәдімгі сол нелер алқы бұрынғы үйреткен молданың өзі солар математиканы, физиканы ғана күкілташ медресесі деп атады ғой. Соның бәрін үйретті ғой. Ол кезде бұндай мектеп тұр. Енді мектеп салғаннан кейін араны ажыратып тастады. Мектеп бөлек, тәрбие бөлек болып кетті. Тәрбиесі діндегі неде қалды? Мынау мешіттерге серіктер қалды да тәрбиені. Ал енді мектеп деген ол енді тек қана осы білім. Осылай сөйтіп бөлшектеніп, қазір бір тұтас адамның өзін, тіптен әйел мен еркектің өзінің арасында бөлшектеп жіберді. Бұрын тұтас қарастырылған ғой. Сөйтті де енді сен теңсіңдер енді бөлшектеп алып. Осындайға келді, осындайға келгеннен кейін бұрын мына аспан денелерін бақылау арқылы есептеп отырған оның бәрі жойылып кетті. Енді бұның бір құпиясы мына айды есептеу деген бұрын уақытта не қылды? Оны мына телескоппен есептеген жоқ. Жұлдыздың тоғысымен есептеді. Қалдатыр 11 тоғыс. Үркер жұрынмен тоғысу, айдың тоғысу. Мына пәлен тоғысы келді, ауа райымен келді. Сөйте-сөйте келді де, енді ол көктің бәрі қашықтап кетті ғой. Бұрын көк жақын. Көк ондай бұрынғы замандарда сол мына
хижрамен дегенде біздің бала өзі көк жақында көрініп тұрған. Біз бала кезімнің өзінде де біздің көк жақындығында. Енді көкті қалай қашықтан? Біз анау осы мына қуатты көбейткен сайын екі қарақұм көк өзі созылып отыр, кетіп отыр. Сол анау құс жолының өзі өзгерді ғой. Аспан денелерінің орындарының бәрі өзгеріп кетті. Енді сүйтті де бұрынғы сүйтқан ай деген сөгезі не болды? Ай деген жерді айналады деп сонымен есептетті. Бірақ сон ай жерді айналмайтын Абай атамыздың айтқан екі айға сәрді. Жердің айналмайтын оны мойынды алмай адырады. Себебі мұна Россиядан ұшырған лунақыт жоғалып кетті бірінші лунақыт. Олар таба алмай қалды. Сөйтіп еді пәлен бай жылдарынан кейін оны бүгін біз көрдік деп ана американдықтар таптаны хабарласа бастады. Хабар келді ғой. Сосын оған сатып жіберді. Американдықтардың ол айға қонуда орыстардың арқасында болды. Әуелі орыстар не қылды? Енді мына сол айға қонатын аппараттың бәрі қиған ол украиндық қақол Америкадағы. Ол ана кеше 45-ші соғысын кезінде де сол үстінен бәрін есептеп неғылдың кейіннен неге түскеннен кейін соғысқа жіберген, оны соғысқа жібергенде ол жаңа сөйт тұтқынға түскен, тұтқынға түскенде Францияны әрі американдықтар алып кетіп өтіп кеткен ғой. Сонда ол енді айға қону үшін дейді, әуелі сол айдың орбитасына барады да, сосын сөйтіп сол айды айналады жерде емес. Жерден бөлек айды айналып барып, сөйтіп барып қонады екен. Оны жаңағы ұлу деп атайды, ұлу жүріспен. Енді оның жаңа айдың тербелетін сол кездегі жаңағы немен ұғыммен қалған. Мысалы, мынандай оған мысал келтіруге болады. Біреулер айтқан ғой, шабанның аяғы алтау деген де, сол жерде. Сол мен 200 ма 300 жылда шабанның аяғы алтау болып келген. Сол біреу ойлаған ғой, осы есептеп көрейінші деп. Ұстап алып есептеп ғой, алтау емес, 8 екен. Ой, онда 8 ғой деп сөйтті. Сөйтіп сол сияқты ғой енді. Сөйтіп ай жерді айналады деді, қазіргі оңдып бізге де сол ана сендер маймылдан тарайсың деп үйретті ғой соны. Әлі біз соны талмай келдім соны. Біздің көбіміз біздің әлі сол маймылдан пайда болдық деп жүр ғой. Адам деген маймылдан пайда еңбек ету керек деп. Адамнан маймыл пайда болады дегенді оны әлі бойындағымыз келеді. Маймыл адамнан пайда болады негізі деп. Кері қарай. Біз ана теріс қарай түсінгенбіз ғой. Әбіл солай түсіндіріп қойған ғой. Солай енді ай екеу десе қазір бәрі өртіруге кетті, әсіресе мына масқапшылар. Өртіруге кетті шынды. Бұл не айтып жүрсің деп та? А енді Құранда тұрған жоқ қой, бәрін жоқ қой жараттым дегенде. Жалғыз Алла ғана деп. Алла жалғыз дейді да, қалған бәрі жоқ. Мейлі сенің қандай жер бетіндегі бүкіл жаратылыстың бәрінде жоқ. Ұрғаш еркегі болады да. Өсімдіктің өзі де анау қарап тұрсаң, өсімдіктің ана ұрғаш еркегі болмаса, ол жеміс бермейді. Қыз солай жаратқан. Айда сондай Абай атамызға екі айға серт деген да. Абайда тұр екі айға серт. Соған біз мән бермейміз. Енді Құранда енді айдатта енді ана өткенде мен сұхбат бет тастым ғой жаңағы. Мен ғылым докторымын деп. Ол енді білімнің докторы, тәпсірдің докторы шығар, бірақ ғылымның докторы болу мүмкін емес, өйткені ғылымды Алла ғана береді да. Алла саған доктор боласың деген, ол игілік береді Алла ғылыммен бірге. Соны Абай айтамыз қан. Біздің тапқан мынау ғалымдығымыздың, біз ғалым боламыз. Бірақ сол біздің тапқан ғылымымыз, оның кереметі бізден бөлек болады екен да. Яғни кереметі бөлек болады, ал Алланың ғылымында кереметі қоса жүреді. Керемет қоса жүреді. Сондықтан Алла береді дейтін өзі, соны Абай айтамыз, соны оп-оңай түсіндіріп кеткен. Енді сөйтіп осындай келгенде айдатта енді қазір дейді біз дейді мына арабшадан аударған деп. Егер де сен 100 жерден Абайды орысшаға орыстар аудара берсін, сол орыстар айналып келгенде сол мына Қонысбай Тоқбұрын біздің түсінігімізбен ғана аударады да. Басқа түсінік жоқ қой енді қазақта, бізде жоқ қой. Біз өмірді қалай түсінеміз, Абайды қалай түсінеміз, солай ғана аударады да. Сондықтан қазір арабтар сол 100 жерден ғана емес, арабтар Құранды қалай түсінеді, солай ғана аударылады да, ол басқа мүмкін емес. Сен былай өзің аударатын болсаң, кез келген сен француздан мына ақынды не болса, сен Пушкинді басқасын орыстан аударсаң, сен орыстың түсінігімен ғана аударасың. Сен оны аудара алмайсың.
Солай ғой. Ал енді Абайдың оған Пушкинді, Бунинді, Крыловты аударғандары ол орыстың түсінген емес, ол орыстар оны біліп жүрген жоқ. Ол қандай мен? Құдайдың түсіндіруімен аударғанда. Құдайдың түсіндіруімен аударған. Енді сол Құдайдың түсіндіруімен аудару деген де оны не кітап берілген дейді. Кітаппен. Ол кітап не? Ол адамзатқа ортақ. 10 кітап. 10 кітап барда сондай Құраннан жегір не алатын? Сен Құран сияқты 10 сүре келтіріңдерші дегенде кітабын келтіріңдер деген ғой. Сол енді Құранда тұр. Мұсаға 30 кеш уәде еттік, 10-ды қостық деген. Сол 10-ды қос деген, 10 деген сол шариғат та бәрі сол кітап соған тірейді да. Елшілік. Онақ елші бар. Негізі. Бірін-бірін қайталайды. Онақ елші әлемде. 10 кезең. Сол енді қазіргі сол айтады да, бәрі айтады да, мінекей дейді, мына аудар дейді. Мен аударған қалай аударды? Ол бәрі арабтың түсінген аударды ғой. Енді біздің ақылымыз неге жетпей жатыр? Біз әуелі қазақ болып, соны Алланың елші айтқанда, сен біреу өз тобыңнан жоғары көтерілесің, сен жындатану керек дейді да. Яғни біз Құранды аудару үшін Абай, Шәкәрімдер сияқты ол ешкім түсінбейтін сол қазақ деңгейіне жетуіміз керек та. Сосын барып Құранды аударса, онда жақындайды. Бірақ енді ол Құдайдың бергенімен аударғанға жете алмайды бәрі. Сондықтан бұл неге? Алладан елшілік. Құранды аудару үшін де оған елшілік керек екен. Міне біздің түсінбейтініз да. Ана пәлен аударды дейді, сен әуелі сен елшілік болып, Алладан соның белгісін алуың керек та. Сен елші болуың керек. Себебі оны Жұны сүресі 28-ші аятта түсіріп қойған. Мен алдынан артынан дейді. Алдарын арттарын күзетші қоямын деп. Сол елшінің ісін білу үшін дейді да. Яғни тікелей сол мына Құран аяттарындағы көкейге салу үшін сөйлесем, бір перденің ар жағынан сөйлесем, немесе елшілерді. Сонда елші болсын, көкейге салуды меңгеру керек екен. Сосын бір перденің арасынан сөйлесе білу керек екен да. Міне. Елшіге түсіндірем деген да, осындай дәрежеге жету керек та, сосын бар аудару керек. Енді сол елшілер аударылған Құран бар ма әлемде? Мәселе сонда да. Ана орыста Порохова деген, ол қалай елші болады ол? Ол енді үшін, ол Құранды аудару үшін, сен суфизмді, сопылық деңгейді мүмкіндігі керек. Жаңағыдай шариғаттан жоғары Құдайды меңгеруің керек. Тарихатты, мағрифатты, ақиқатты меңгеруің керек. Үшеуін меңгеру керек. Ол тұр ғой, оның бәрі ғылым. Оның бәрі ғылым айналып келгенде. Енді, ал енді бұл жерде не? Алла тағала осындай қазаққа берген сый ғой енді. Халиф Алтай адамымызды қаншама сынақтан жас кезінен бастап азапты көріп, өмірді түсініп, жәбірді көріп, соның бәрін көрсетіп, Түркияға сол ғана әбден өзі жас кемелденген уақытта түс көрген, аян көрген ғой енді сол. 5 жыл жатып Арабияда сөйтіп, бірақ ол қазақтың бұрынғы қалай мына біздің көп сөздер ұғымдарымыз бізде жойылып кетті, Қытай қазақтарында бар. Көрдіңіз бе? Қытай қазақтарында бар, әлде де бар. Қытай қазақтарында ол көп бұрынғы ұғымдарымыз тұр, бірақ оны олар пайдалана алмай жатыр да. Бір несі оны дұрыс пайдалана алмай жатыр. Енді сол Қытай қазақтарында бұрынғы ескі қазақтың ұғымдарын соны пайдалан, соны Халиф Алтай адам Құранды аударды. Яғни енді ол солай аударылғаннан кейін қазіргі біз мына орыстанған біздің қазақтарымызға ол түсініксіз. Түсініксіз. Енді оны түсінеді, Қытай қазақтары түсінеді. Олар түсіне алмайтын себебі ол мына бүкіл мына ненің бәрі сопылықтың несі қазақтың дәстүрі осы жерде қалды да, ан жаққа барғанда ол жоғалып кетті. Қытай қазақтарының ешқайсың сұрашы қазір. Олар әуелі әмбиді аралау жерге жамылдың жоқ па? Жерге жалған болған қаяқтан ба? Қазақтың дәстүрін. Олар бұрын ғана біздің әдет құрып салтымызды ұстайды да, дәстүр тұрғысында оларда кем. Міне қалай осындай бөлшектеніп кеткеннен кейін. Міне қазіргі сосын түсіне алмай жатырмыз Құранды. Біз енді түсіну үшін бұрынғы ескі қазақтық деңгейге қайттан жалғанымыз керек та. Бұрынғы. Яғни Абай, Шәкәрі, оның ар жағында, Мәшһүрдің ар жағында.
Оны ар жағына жалғану керек. Ол мүмкін ба? Енді сол мүмкін болғасын, қой сіздердің өз түсініп атқандарыңыз. Мүмкін болғасын. Мүмкін болғасын. Бірақ енді түсінгенде сіздер әлі үлгере алмай кеткендігі себеп, мысалы сіз өміріңізде кітап ұстаған жоқсыз, солай ғой. Сіз ешқандай анау бір әдеби кітап оқыған жоқсыз. Оқыған жоқсыз. Сосын қазір көбісі келіп отқандар енді көбісі әйелдер ғой, мұғалімдер, бәрін кемпірлер ғой. Бірақ олардың кемпірлердің неғанда олардың қазір мынау сізге мынау баяғы мынау телефондар бар ғой, бір ішіне 30 гигабайт сиятын. Сондай ұстағандай қазіргі мына 500 гигабайт ұстайтын телефон ұстағандай. Құран деген сол әйелдердің мына екі жақ миы істейді. Әйелдер дүние тіршілігіменен, ана білімменен бәрі әйелдердің бастары толықтыр да ол. Ол ана қазақ туралы былай бүгінде енді қосымша оған ой келуге болмайды. Оны еркек арқана ауыстырып отырады. Сосын әйелдердің ана сыйымдылығы жоқ, сосын ана жетпейді, ой жетпейді енді. Ол ақыл емес, ақыл еркектен жоғары тұрады әйелдерде. Кез келген әйелдің, мысалы тұрсынған, ол ақылы жоғары тұрады. Бірақ ой тұрғысында еркектен төмен болады. Еркек саған, еркектің сол жақ миы бос. Біз солай да, сосын оған жаза береміз, небір ойлардың бәрін. Сосын жындылық та еркектен шығады, бәрі де. Сол еркектен шығады, енді қарап отырсам, әйелдердің осы қасығына дейін бәрінен әйел шығарып отырмын жоқ, мынаны еркек шығарып отыр ғой. Солай емес па? Әйелді көрмеген еркектер шығарып отыр да. Осы әйелдердің бары тамақ торайтын бүкіл ненің бәрін сөйтіп әйелдерді аздырып отырмыз біз. Соның бәрін шығарып отқан, сызып отқан еркектер да. Әйелдер шығарып отқан жоқ, маған керек еді деп. Қайсың сұрашы енді? Пышағында еркек қайрайды қайнап көгенде. Осында енді осыны сөйте-сөйте енді мен оны неге айтып отырмын? Қазіргі ата жолына келген еркектердің көбісі өзіңіз сияқты. Мына өмірден тартып, қиындық көріп, оны ізденіп, түсініп, енді ол мүмкін емес, ана масхабты көріп, басқаны көріп, сөйтіп келіп жатқандар да. Ал енді еркек, мықты еркектер бар ғой жылдар. Анау Мұхтар Әбләзов, Мұхтар Жәкішев дегендер, сосын анау кім тағы анау бизнесмен болып жүргендер. Қызылордадан да біреу шықты, мен Бақтияр деген аты қызыл неден зауыттарда келем деп. Олардың бәрі ойы дүниеде тұр да. Жаман емес, Ұрлан Сейсенбаев па анау кім? Марғұлан Сейсенбаев. Олардың бәрі қарасаңыз осылар ғой істеп жатқанның ба? Қазақта бәрі айтқанынан қазір сондай керемет, сондай дүниемен жүрген әкімдер отырған, сондай да бәрі, бәрі ойлар. Бірақ енді оларда қазіргі мына тағдырда деген дәл сіздердің қыспақ жоқ. Себебі Алла тағала соны беріп қойды. Оған көп нәрсені олар дүниемен, ақшамен, ақшасы бар адам қолы жоқ. Ақшамен шешеді. Сізге сынақ түсе, сіз кедейсіз бірден. Құдайдан сұрайсыз да? Сосын білесіз оны, Құдайдың беретінін, Құдайдың берекенін. Ал оларға мейлі оған үйіртеніп кетсе, басқа жерден үй салып ала салады. Оған қандай рамның ескеріп түскенмен де, олар енді оған қиналмайды. Ана бір біне атыр дейді, жаңағы осында бір сол бизнесте жүрген дейді, сол мақтанып отыр дейді да, $40,000 Германияға барып әйелім ота жасатып келдім деп. Соған мақтанып отыр дейді да, мен ота жасап кеттім соны. Сол сияқты ғой қазір ана медицина сондай дамыған сонша енді ол сенің ата жолына келіп жаңағы бүйрегі ауырды ма, ол ауыстыра салады. Оның айтпағым Израиль қанша жасын істеп жатыр ғой, тіптен көбісі сондайлардың әтек болып жатыр. Қолдан жыныс мүшесін жасап қойған, ана батерейкаменен кнопканы қосып қалады да сонымен әйтеуір ұрығы бар ол сондай қылып қойған да, қолдан жасатып жатыр. Мен осының бәрі ол осындай ібіліс ананыдан дамытып жіберді ғой қарама қарсы. Сосын оларға мұқтаждық жоқ. Сосын мен айтып жүрген мысалы Асқар Жұмаділдаев кімнен кім? Ғалым десе ғалым, қазақтың бұрынғы есімі еді, бірақ енді оның бірақ нәрсесі бар, бас киім киіп тақуа ұстан бұрын қазақ неғылатын болса, сонан артық Құран түсінетін адам болмас еді. Бұл әлемге Құранды үйретер еді де есеппенен. Алла берер еді ғой. Енді сөйтіп жүріп Алла таған сөйтіп қысым, мысалы мен сияқтылар бар сөйтіп бір жаңағы тағдырың бәрі сондай әбден қыспаққа түскен. Енді келген кезде менде мысалы мен ата жолына бір мұқтаж болып келген жоқпын, ақша сұрап дүниесі көретін тұғым да ғой. Құдай десіп береді, Алла соған ырза болып отырады да ол беретін болды деп.
Sosun мен ұрсадым сенді. Сен жұмыс істемейсің, қайқы не береді саған деп. Шын ғой мен солай айтындым. Сөйтсем бәрі сіз неге аруақтың несіне қарсы шығасыз деп. А мен үйреніп қой, қолмен істе сен үй табыстап соң еңбек. Мен ешкімнен ақша сұрап келген жоқпын. Сөйтсем сол менде бірақ мен енді ана балдарын қыспағына түсіп мен осындай бір осының бір есігі бар ғой дегенді не қылдым да. Қыспақ болғанда бұл балдарым бір жұрттың жаңа байдың балдары қысап жүрді ғой ол. Ана. Ауру ауру іште болған жоқ. Бірақ мен сезем бұл дұрыс кетпей барады. Өткен әке шешемнен берген тәрбиесіменен мен оларға тәрбие бере алмадым. Мен осындай жағдай болды. Сосын мен іздендім ғой. Іздендім, сөйтсем Алла Тағала мен бала кезден тәрбиелеген ғой. Мен әкем ақша шетпен мен ғалым болуым керек деп сөйтіп не қылатын едім да. Жұрттың бәрі айтатын кезінде сен қалай сонда сен ғалымның соңына түсуің керек қой мынандай деңмен деп. Алла Тағала сол маған туғаннан соны берген ғой кетін білмеймін. Сол кезде мен ана бір олимпиада болды. Ұтып алдым, сөйтіп енді облысқа барып соған қатысуым керек, сөйтіп әкем айтса 5 сом керек деді да. Әкем айтсам, айтады, мен 5 сом менен дейді, мына сендерді мен қанша күн асырайын дейді. Бармайсың деді да, ақша жоқ деді. Соны ызаланып, ана Құранның ішіне барып, көрсетпеймін ғой, жылап алдым да, әттең мен өзімді, балдарым осындай болатын болса, тапшиым сатса да ертең соларды оқытамын деген мен өзіме өлем бердім да. Сосын енді артынан физика мұғалім келді өзі мен бармаймын деп не қылғаннан кейін мен берейін ақшаны деді да жүр деп бармаймын деді қырсықтық қой онда мен сен сіздің ақшаңызбен бармаймын деп сөйтіп олимпиадаға бармай қалған сонда қарашы сонда кейінде шынында менде ана болған бірақ сол құдай осы сондайға жібермеген да оқың соны түсуге сосын мен жүрген жерімде кітап оқып жүрдім мәшиненің ішінде кітап жүретін тұғын да парт собраниеге шақырады мен роман алып барамын сосын енді анау маған бір сұрақ қойып қалса миын ашып жіберемін де бәрін сіз бізге ана косинский түрлі күнге директор айтты отыршы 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 дейді ана түсінбейді ғой мен а мен ана косинский төлеу керек анау деп ана неше түрлі сөзді айтқан кезде отыр дейді болды ана басқа сұрақ қоймайды сосын сөйтіп ана қорқытып қойған ғой қолына отырып аламын да мен жаңағы кітап оқимын маған еліктеп кітап оқитындар болса ана бригадирлер сөйтеді ғой сөйтсе бірден олар тұрғызып алып сұрақ қояды оны үзіліп қалады мен ана сол сағат бірге дейін мызыңдайды ғой бір есіне бүйтіп айтты анау сөйтіп бүйтіп айтты деп мен сонда бір роман тауысып тастаймын да солай жүрдім ғой сол сөйтіп мен оқуға құмар болып келдім енді ол не ол құранмен байланысты сөйттім де осы келді енді мен ылғи оқитын бәрі ол кезде енді ылғи жаңағы техникалық кітап анау заводтан бір мәшин шықты десе сол кезде анау ваз нөл бөсім шығып жатыр десе мен соның кітабын алдырып қойып күні бұрын оқитын тұғым да қайтесің оны дейді ертең келеді ғой мен дайын болайын деймін да жөндейтін деп мен осылай не қылдым сол неше түрлі анау кітаптарды журналдарды маған сана сен орыс жақсы көретін мен орыс үйреттім енді да ол кезде ондай журнал жоқ ауданда маған ғана келетін тұғын осындай бір неше түрлі журналдар келді юнит техниктер ол кезде анау неше түрлі соның бәрін мен оқитын тұғым қызық көретінмін айналыстым ғой бір жағынан өнермен айналыстым әйтеуір керек болды қолдан неше түрлін жасап жүрдім енді сөйтіп ана атау жолына келген кезде сөйтсем мен ана өнерім істерім бар әрекеттерім бар мен ана бір жағынан дегенде құран оқуға деген қабілетім бар маған не қылды сол жетел жүріп ана аруақтар алды да маған ана құранға дегенде махаббатымды ашып жіберді да ол қалай ол тағы мен қырсықтық мінезінен маған айтады да бірдеме айтып тұрса мен тоқтатып қой иманын сұраймын осы құран қай жерде бар деймін да ана аттырған деймін да құранда бар дейді шынымен бар ма дейді айтпа деймін да маған құранда болсын сосын барамын да үйге құран қалипалдайды оқимын жоқпын басынан аяғына осы шығамын да сосын енді ол келесі негеде мен дайын болып барамын мешітке барғанда сөйсін айт өтірік айттың дейді мынаған бірден жоқ ол құранда деп жоқ бар дейді мен түсінбеймін соны сен қандай құранды оқы мынандай сосын құрандардың бәрін жинап алдым да өсербай ат-тарази дейді сондай біраз құрандарды жинап алдым әйтеуір сол кезде бармын солардың бәрін оқимын да жоқ ананың айтқандары неге жоқ деймін да мен сөйтсем олар ана кез келген сол арабтың ұғымымен аударған құрандарды пайдаланады ғой кезге сөйтсе олар арабша біледі деп құранды арабшаны тікелей өздері түсіндіреді екен да өз ділі түсінбеген шәкәрімін түсінбейді абайын түсінбейді қазағын әлі түсінбей тұрып ана өзі тікелей түсінеді да сөйтсем қазіргі мысалы бәрін қалипалдайды оқып жүрсіңдер ғой келмейді қалипалдайды оқып жүргеннің 10 адамның түсінігі 10 түрлі аят мен сосын әдейі қарап жатсаң әрқайсысының түсінігі әртүрлі бәрі тұрған сөз бір
Сол аятты 10 адам 10 түрлі түсінеді да. Міне кітап деген 10 міне. 10 түрлі түсінеді, түсінік 10 түрлі. Қазір әйелдердің түсінігі, мен әдейі мынандай, мынандай жаңа аят бар дегенде ол қарапайым тұр. Кез келген адам түсінеді деген, бірақ ол түсінбейді, себебі оны құдай ашу керек та. Мен әдейі соны миллион деп жүргенім сол ғой. Мен бір жағынан соны ойлана, мысық пен тышқанның ойыны сияқты ойнап жүрмін мен. Анан таба алмайтын деп айтып жүрмін да. Бірақ бір жағынан ойлаймын мен бұны бүйт мазақыла беруге де болмайды кейіннің. Бұл тарихта қалады ғой деп. Мен еркектер ойыншы екен, ана түсінсе екен деген ой ғой енді. Мақсат сонда менде. Небе 10 түсінік болады? Адам былай 10 бөліктен тұрады. Әйелдер қарасаң 10 бөлік екен. Әйел 10 бөліктен тұрады. Соны енді 10 бөліктен деген кезде соны маған көрсетті, ана дозақ дейді да, ана кесіп жатыр екен аяғын бөліп-бөліп, 10 бөлік әйелді бөліп жатыр екен да. Мен сонан шошып ояндым. Кейіннен қарасаң шынында ана адам неған кезде 10 бөлікке шайқып кетеді екен да. Мына 10 кітап деген сол. Адамда тұр ол. Ол ділімізбен байланысты кітап қой. Енді сонымен байланысты қазір бұны ешкім түсінбейді. Мен ғана айтып жүрмін. Құранда тұр да. Сіздер соны түсіндіңіздер. Ай деген дейді. Құрманың жаңағы қураған бұтағындай болғанша жүреді дейді. Сосын алдында бұл қалай жүреді? Сонда құрманың бұтағындай дедім да. Түсінбедім енді мен. Ол ай деген айналмайды ма? Құрмаға аяқта ай қайда деп. Сөйтсем ана құрманың ортасында діңгегі болады деген жерге жалғанып тұрмын. Ай деген жерге жалғанады екен ғой. Өте жақын соған маған көрсетті да. Жерге тейінде ай жақындап көрген кезде мен соған кәдімгі қолым созсам жететін жерге келіп тұр да. Сонда енді қанша рет көрдім айды. Ойлайтын болды. Сөйтсе ай сөйтіп жерге жақындап келеді екен. Міне жерге жақындап жалғанады екен сондай өзіменен. Сосын жаңағы ол сөйтіп құрма сияқты көтеріледі екен біріншіне. Айдың жаңару дейміз ғой. Сол жаңарудың сол соңғы екі күндеріміз көрмейтін сол ғой. Нақпия қандай жады? Діңгекте тұрады да. Сол діңгектен барып өзінің көрісіне көтеріледі өзіңіз. Сосын ай желмен жүреді. Кеме ол судың үстіне. Айдың жүретін жолында су тұр ол. Сөйтіп ай бүйтіп барат қайтат ана діңгекке келе береді да бүйтіп. Сөйтіп ана бүйтіп айналып 11 рет айналып шығады. Сосын 12-ші діңгекке келеді. Діңгекке келген кезде ай тола бастайды. Үш несі сонымен байланысты. Үш жылды сонымен жалғанып сөйтіп. Сонда құрманың бұтағы, сонда ай мен күн ешқашан да кездеспейді деп. Олар орбитасы болса кездесу керек еді ғой. Кездеспейді дейді да. Міне осында бір, сонда осында екеу. Американың айы бөлек, біздің айымыз бөлек. Оны осында біз ақылымыз солай екен да, соны маған айды қанша екі жылдай көрсетті ғой. Үстіне шығарып тұрып көрсетті айды. Сосын мен айды көрсеткеннен кейін неге көрсетті деп жүрсем, маған айды көрсеткеннен кейін осындай маған айдан хабар келеді да, айдан хабар. Маған жаныстың Алла Тағаланың берген бол енді Алланың берген бол. Сол нығметі қазақ халқына берген. Мен сол айды жалғап қойғаным өзінде. Сонда мен бір жерге жалғанып тұрмын керек, азан мен айға жалғанып тұрмын керек. Сөйтіп жүріп те енді ал үлкен қатын бір теріс айналып кеттім, сен мен енді осындай енді мен Ванга болып кеттім, мен сен маған бағынуым керек деп. Мен енді айттым мен Вангаға қалай бағынамын, болған алмаймын деп. Сонымен қазір арамыздан шыққан айтып жатқанымыз ғой тағы. Шығып жатқан шығар Вангалар болып. Бірақ оған ол Ванга бөлек. Вангалық қасиетті ол. Оны мен бағына алмаймын ол қатынға деп. Сөйтіп жүріп те сол атына атпен байланысты ғой. Айнұр деп қойған, бірақ айнұрлық онда жоқ, айнұрлық менде тұр. Екеуміз қосылғанымыз сонда ғой. Сөйтті енді сол айнұрдың сол миған сұрақтарыма нақты жауап беретін. Бір сол уақыттарда оны меңгере алмай жатыр толық. Көрдің бе оны? Өйткені ол бұл жаңа жермен жалғану әлі толық жоқ. Сосын мен сұрап отырамын, оны салыстырып отырамын. Өзім көремін, салыстырамын, сөйтіп осындай құпия осында тұр. Сөйтіп енді қарап отырсам, мен енді жылда осындай қанша жыл болды енді? Ол 15 жылдан асып кеткен шығар енді. Ылғи айменен тұра 20 жылға болып кетті әрі 20 жыл. Сол аймен 20 жыл, иә, 20 жылдан әрі сол аймені ылғи біз келетін, бірақ кейде мен жаңылсам. Болады жаңылысқан уақыттарым. Ойлаймын, неге жаңылыстым? Есептің бәрі дұрыс. Ана масхабтан 2 күн алда келатамыз, 3 күн сонда кейде айырмашылық болады, айлым менде сонда айырмашылық болады. Сөйтіп отырамыз, кейде бір күнге жаңылсам. Бір күнге жаңылсам да, ол қандай болады? Мен ана есеппенен неғын кезде, қарасам ай толған кезде ойлаймын, мен бір күнге кеш келе жатырмын, ерте келдім.
деген сияқты. Ондай уақыттар болды. Тек қана осы Астанаға келгеннен кейін ғана ондай болған жоқ. Оған дейін болды. Бірақ ол кезде біз өзіміз ғана кішкентай топ, біз ешкім тыңдамайтын. Ата жолының өзі біз тыңдамайтын дегенді. Сосын керек болмады. Ал қазір біз қаншадан көбейіп отыр ғой енді. Сайттан тыңдап отыр. Енді қазір бізбен 10,000-дан адам бірге келе жатыр. Бізбен бірге жүрмегенде 10,000 олан да көп шығар. Өйткені сол туралы мына ай туралы айтқан тұрғанның өзінде қазір қарасам мына некен 30-дың үстінде 30,000 адамдай TikTok-тан ғана көрген екен. 500 пәленбай мың адам ғана тұрған Назарбаев кім туралы, Тоқаев туралы ай туралы айтқанымды соған енді ол бір 500 мыңның үстінде Алматыда сен менің Тоқаев туралы. Енді қарасаң енді құрғанда бір 70-80 мың адам бізбен бірге келе жатыр. Енді біз алдында осы есептеп көрген, сол есеппен кетқанда басқашылар бар екен, олар 10-да, біз енді 10-ды ұстаймыз деп көрдім, олар көрдім бе, мен ойладым. Олар бізге қосылмағаннан кейін, бірге ұстағаннан кейін, нығмет бірге болу керек қой Рамазан. Ай бір осындай Алла Тағаланың бір хикметі бар деп. Алла Тағаланың қулық деп айтуға болмайды, өйткені ол хикмет. Біз түсінбейміз оны. Қулық деген нәрсе, біреуді түсінбейтін нәрсені істеуді алдау сондай. Ананы түсінбейтін пайдалану. Сол Алла Тағала сол 6-та енімен күтіп отырмын, 29-ы кеше, 9-ы күні 29 біздің есебімізбенен. Кеше. А бүгін? Бүгін ба 9-ы? Бүгін 9, бүгін 29 жұлдызы. Мен осыны бір сөгезде, енді сұраттым, қалмасам, жоқ, біз 9-нан бастап ұстаймыз деп бүгін хабар келді. Хабар келгеннен кейін, қарасам шынында мен бұрынғы қателескендерім осыдан болып жүр екен ғой деп. Себебі ана сайттарда қараған кезде бүгін сағат 4-тің кезінде ай бату керек есеппен. Ай не қылу керек. Сонда кейбір есептерде бар, ай батқан заматта қайттан туылады. Осы әсіресе осы ақпан мен наурыз айларында алғым. Наурыз айы не қып отырады ғой? Сөйтіп өзгеріп отырады. Батқан уақытта қайттан туатын уақыттар болады. А көктем мен шегінген кезде. Осында бір құпиясы бар. Дәл сол уақытқа мына 9-ына сәйкес келіп отыр да. 29-ы қазір, әлі біз 29-ы жұлдызбен келдіміз. Бірақ біз енді бүгін орын ұстап қойдық. Себебі неге? Қазір 4 па 5-тің кезінде ай жаңарып шығады. Құбылысқа жерге үлкен мына өріс сондай түседі. Сол қарасам жеңге отыр. Яғни бүгін 9-ыны жердің бетіндегі өріс өзгеретін күн деп отыр да. Басқа ертең 10 емес, 9-ыны. Бірақ енді қазір кешкі 4 дегеннің өзі деген әлі жарық қой әлі күн батпаған. Демек ол біз енді осы күнге кіріп кетті күн батқанша, күн батып, және түн ортасы ауғанша егер де ай туылатын болса, біз 9-ға кірдік. Міне есеп қайда жатыр? Олар телескопқа бағынбайды. Біз сондықтан біз неге? Сол мысалы ол мен 8-де туылсын, мейлі 9-да туылсын, 12 болған жоқ қой. Сон енді біз ана не тағы 12-ні шегеріп жібердік. Бір сағатқа дейін қарай. Қарашы? Осының өзі алдану. Алланың кеңесін бұзу. Біз ешқашанда аймен, жұлдызмен сәйкестікті ғана біз жүруіміз керек. Мен қай жерде өмір сүрдіңдер? Белдеу. Бұрынғы уақытта осындай дін болды. Қазір біз сол дінді өзгертеміз. Сонымен енді бүгін біздің себебіміз сол. Бүгінгі біз сол 9-ы күні ораза, Рамазанды бастап кеткеніміз себебі сол. Бұны көбісі түсінбей отыр. Ана кім? Нұрбол есептерді Қызылорда, ол маған жазды. Біз ертең 10-ын ұстаймыз ғой есеп бойынша деп. Ал біздің есебімізге де көрдің ба? Көмбек Алланың хикметімен қазір қияметіміз келді. Алла қаласа, Құдай қаласа ғана болады. Құдай сондықтан енді сендер алдында мен біраз тексерді, дұрыс емес деді, анау деді, ақырында дәл шығып жатыр, ылғи дәл шығып қалды, көбісі сенді, сіздер бәрін жаппай ұстап кеттіңдер, солай ғой. Енді бұл, яғни бұның артында хикмет тұр. Енді бұның тағы не тұр? Ертең 11 күні Құдайдың дабылымен 11 күні оразаны бастаған кезде айды көрсетеді. 2 күн болған. 2 күн, 3 күн болған көрсетеді. Міне сурет тұр. Енді 23 күні Наурыздың бізше айты болады. Ал енді мына масхаб бойынша оның 25 күні айты болу керек. Бірақ 23 күні айты болып тұрса болды. Бұны бірақ енді айды оны көп шығады, не онда тұрған не бар дейді да? Мол 2 күннің. Ана пәленбай өздері ана имам осы бастан
Бұрынғы кезде неге? Бірдеңе болса сен имандан сұрамадың, сен барып барлық нәрсені имам шешу керек, сенің тағдырыңды иман шешу керек, бәрін сөйтіп халық әбден жаттықтырып болды ғой. Бұрын емес араб біледі, анау біледі деген соны келтірді де, бұның бәрі гипноз. Яғни сиқыр. Бүкіл әлем сиқырланып болған, енді сен қазір балдаласаң да, ол жан тонда тұрған не бар дейді. Себебі не арабтарда басып отыр ғой дейді. Бірақ біз ай мен қазақта ғана бар. Жаратылысын үндестік. Біреміз екі аптың екі күнге болды. Енді не болды? Сол енді осында екі күнге кеш тағаншын әлемде енді осы Рамазанда болмайтын құбылыс сондай жерде мына араб елдерінде ертең осындай жер болады құбылыс. Әртүрлі құбылыстар болады. Себебі екі күн келе жатыр үйлесімдік бұзылғаннан кейін. Ертең аштық та болады, басқа да болады, сұхбаттар да болады. Тек біз ғана аз ғана болсын деген Алланың өзінің уәдесі бар, сендердің арларың аз ғана топ түзу жолды табушы болсын деген. Сен бәріңе бірдей көрсетпеймін деген де. Сол